طويل الشوق يبقى في اغترابي. Менің шапағатым үлкен күнә істеген адамдарға да уәжіп деген ардақты пайғамбарды біз соның ертең ақыретте оның шапағатына мұқтаждығымыз бар. Өз дінімізді қастерлеуіміз керек, қадірлеуіміз керек. Оны ешқандай бір жолға, ешқандай бір қызық нәрселерге айырбастамауымыз керек. Siz benim biz Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin bulganının birden bir sebebi inşallah Peygamberimizin amali sünneti orundayız desek karkıldak külüden tiyiluğumuz kereki genin. Assalamu alaikum armasızlar kadırmende körülmendir. Bu ruhaniyat bağdarlaması. Ruhaniyat bağdarlamasının jürgüzetin Abu Bakır Anarbayoğlu. Бүгінгі студиямызда қонақта Нәзір Төреқұлов мешітінің имамы Сейітбекұлы Әлихайдар ағамыз. Студиямызға қош келдіңіз. Руханият бағдарламамыздың тақырыбы 18 мың ғаламның иесі, мейірімді құлсүйгіш Алла Тағаланың айы Режеп айы жайында болмақ. Алғашқы сұрағымызды қоя отырсақ, неге Режеп айы Алла Тағаланың айы деп аталған? Әузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. As-salatu selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Buna Recep ayı bağırlığımızda mübarek olsun inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı kırgın gezdi, dua kıla degen. Allahümme barik lana fi Recep'e ve Şa'ban ve belligne Ramazan. Ey Allah'ım, осы Режеп айында және Шабан айында бізге береке бер және Рамазан айына сау саламат иманымыз бен бірге жеткізу көр деп дұға қылады екен иншалла. Мынау Режеп айы жалпы Алланың айы деп аталады. Оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде білдірген. Ар-Раджиб шахруллахи, Режеп Алланың айы деді. Не үшін Алланың айы деп айтылады? Себебі қасиетті болғаны үшін. Құранда Алла Тағала кейбір нәрселерді өзіне тән қылады. Яғни барлық нәрсе Аллаға тән. Барлық нәрсе. Аспан, көк және оның ішіндегі нәрселер және барлық нәрсе барлығымыз Аллаға тәнбіз. Яғни Алланыңкіміз барлығымыз. Яғни уақытта, заманда барлығы Алланыңкі. Айдың барлығы Алланыңкі. Неге бірақ Режеп айын 12 айдың барлығы Алланыңкі болса да Режеп айы Алланың айы деп тұр? Бұл мына бір мысал сияқты да. Құранда Аллаһу Тағала айтады, Бейтуллах дейді мысалы Қағбаға. Меккедегі Қағбаға Бейтуллах, Алланың үйі дейді. Ол да бір мешіт. Бүкіл дүниежүзіндегі барлық мешіттер Алланыңкі. Бірақ Қағбаға Алланың үйі деп айтады да Құранда. Неге? Қасиетті болған үшін. Себебі Қағбаның бүкіл дүние жүзіндегі басқа мешіттерге қарағанда ерекше қасиетті болған үшін солай айтылады. Міне дәл сол сияқты Режеп айы да бұл ай ерекше бір қасиетті болған үшін болу керек. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бұл айды Алланың айы деп айтылды да. Рахмет, Алла разы болсын. Сұрағымызды жалғастыра отырсақ, Режеп деген қандай мағына білдіреді? Режеп деген бізге арабтың сөзі раджаба деген сөз, тарджиб деген мағынада, тарджиб деген сөз, яғни тағзим деген мағына. Бұны Ибн Кафир тәпсірінде баяндайды. Тарджиб деген мағына, яғни құрмет көрсету, ілтипат көрсету деген мағынада екен Режеп сөзі. Не үшін бұл мағына берілген бұл айға? Себебі бұл ай Алланың айы болғаны үшін бұл айға аса ерекше бір құрмет көрсету керек болады екен да. Адам өзінің құлшылығымен Алланың тыйым салған нәрселерден ұзақ тұруымен Алланың айы болғаннан кейін Алланың айына ерекше құрмет көрсету мақсатында Режеп деп қойылған екен бұл айдың аты. Сұрақтарымызды жалғастыра отырсақ, Режеп айында жасалатын құлшылықтар жайында айтып өтсеңіз. Бұл айда жасалатын құлшылықтар, бұл айда көп-көп ораза ұстау керек болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде былай деді. Мен саума саумаху истаужаба аля аллахи саласа ташия. Кімде кім осы Режеп айының оразасын ұстаса,
İstevcebe alallahi selafet aşya. Allah Teala özüne üç nerseni cüktiydi, mündettiydi. Üç nerseni mündettiydi, Allah Teala orundaydı, rasaydı. Birincisi, mağfiretun li cemiyye ma selefe min zunubihi. Sol oraza tutan adamın, sol akışın isteyen künelerinin köbüsünü Allah Teala özünün kalavımen, keksiz merimmen keşiledi, dedi. Екіншісі, адамның қалған өмірінде Алла Тағала бүкіл жамандықтардан адамды сақтайды, дейді. Айсматун фима бақия мин умрихи, дейді хадисте пайғамбарымыз. Қалған өмірінің соңына шейін жамандықтардан Алла Тағала сақтайды. Екіншісі. Ал үшіншісі, адам ең соң демінде жан беріп атқан кезде қатты шөлге тұтылады адам. Сол кезде сол шөлден Алла Тағала құтқарады. Дейді. Пайғамбарым сәлем басқа бір хадисінде айтады. Кімде кім болса Режеп айының оразасын ұстаса, ең соң демінде шайтан алейхи ләғнаның ол адамның иманының ұрлауына Алла Тағала бөгет болады, дейді. Бөгет болады. Сол сияқты Режеп айының басқа бір аты бар. Басқа бір аты бар. Шехруллахил асам дейді. Яғни саңырау ай. Алланың саңырау айы. Не үшін бұлай айтылады? Себебі ертең барлық нәрсе бізге адам баласына куәлік жасайды Алланың құзырында. Біздің жасаған амалдар, жақсы амалдарымыз болсын, жаман амалдарымыз болсын, барлық нәрсе куәлік жасайды Алланың құзырында. Уақыт та куәлік жасайды. Ал Режеп айы өзінің ішінде жасаған адамдардың күнәларын көрмейді екен да. Ертең Алланың алдында куәлік жасамайды екен яғни. Сонда бір мағынасы бар. Немесе Режеп айының тағы да бір мағынасы Режебул Шехруллахил Асаб деп айтылады. Асаб. Яғни Асаб деген аспаннан жауының жауына айтады. Яғни бұл айда аспаннан ерекше Алла Тағаланың ерекше бір мейірімінің, кешірімінің жауғаны үшін Шехруллахил Асаб деп те аталады екен. Жалпы бұл айда көп-көп құлшылық жасау керек болады. Көп ораза ұстау керек болады. Яғни хикматуллахи аль-балига дейді. Алла Тағаланың бұл хикметі. Мысалы пайғамбарымыз сәлем хадисінде айтты. Раджаб шахрулла. Раджаб Алланың айы. Ва шаабан шахри, шаабан менің айым деді. Ва рамазан шахру умматы, рамазан үмметімнің айы деді. Сол үшін осы Раджабте және шаабанда көп-көп ораза ұстау керек болады. Яғни бұл Алла Тағаланың жасаған хикметі. Неге бұл айларда ораза ұстаса адам есе-есе сауап жазылады. Бұл бір Рамазанға кішігірім бір дайындық. Рамазан айы келген кезде адам басын қасып, енді қалай болады екен, қалай шыдай дегеніміз деместен алдын ала, ехей алдын Алла Тағала дайындайды. Режепте, Шабанда ораза ұстаудың сауабы мол болғаннан кейін мүміндер көп-көп ораза ұстайды. Рамазан айына қиналмастан кіру үшін, Рамазан айын еш қиындықсыз күтіп алу үшін бұл айлардың сауаптары ерекше болатын болады яғни. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде айтады, жәннатта бір өзен бар деді. Сүттен ақ, балдан тәтті деді. Ол өзеннің атын Режеп деп айтады екен. Ертең қиямет күні осы Режеп айында ораза ұстаған құлдар, Алланың құзырына барған кезде сол Алла Тағала Режеп айында ораза ұстаған адамдарға сол Режеп өзенінің суынан ішкізеді екен. Иншалла. Бұл Режеп айында айының тағы бір ерекшелігі, Режеп айында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам анасының рахымына қондырылған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның анасы мен әкесінің некесі қиылып, осы Режеп айының алғашқы жұмасында, алғашқы жұма түнінде, мысалы бейсенбіден жұмаға қараған түні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның анасының рахымына қондырылған күн болып саналады. Ол түнде ерекше құлшылықпен өткізген абзал болады. Және бұл Режеп айының тағы да бір ерекшелігі, бұл айда Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды миғражға жоғарылатты. Миғражға көтерілді. 12 айдың ішінде осы Алла Тағала білесіздер, Режеп ай Алла Тағала миғражда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен тікелей сөйлесті. Тікелей сөйлесті, жәннатты көрсетті, тозақты көрсетті, жеті қабат аспанның ар жағында сидратул мүнтахаға шейін жоғарылатты. Ол да осы Режеп айында болған екен.
Бул айдын бул эрекчелиги де сол. Осы нерсеге токтолуп кеткен кеп отур. Миғраж жайлы жалпы. Себеп осы айга тән болгондар болган үчүн Режеп айынын соңунда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өтө катты муңайган, кайгырган кези еді. Себеби жары болған пайғамбарымыз әлесамның жары бүкіл мұсылмандардың анасы болып табылатын Хадиша анамыз дүниеден қайтқан еді. Аз өтпестен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның туысқан ағасы Абу Талип те дүниеден қайтты. Абу Талип пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға ерекше қорғаныс білдіретін. Бүкіл Меккедегі мүшриктер пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға жамандық жасасқа келген кезде Абу Талип бөгет болады. Хазіреті Хадиша анамыз қайтыс болғаннан кейін, Абу Талип қайтыс болғаннан кейін бүкіл мүшриктер пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға ерекше қысым көрсете бастады. Хатта былай деп те айтылады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір күні Меккеге Қағбаның қасында намаз оқып жатқан кезде Мүшриктер қайсың анау пәленшенің үйінде өлген түйенің ішек қарын әкеп Мұхаммедтің үстіне тастайсыңдар деп айтты. Мүшриктердің ішінде біреуі шықты да мен әкеп тастайым деді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Қағбаның қасында намаз оқып жатқан кезінде сәждеге барған кезінде әлгі мүшрик өлі түйенің ішек қарын әкеп Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мұбарак басына тастаған еді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жүзіне түкіріп топырақ шашып Пайғамбарымыз әлсамның жүзіне, мұбарак жүзіне қатты қысым көрсетті. Міне бұл нәрселер осы Режеп айында болған еді. Сол үшін Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды Алла Тағала жұбату үшін Миғражға жоғарылатты. Осы Режеп айының соңында. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Қағбаның қасында дем алып жатқан кезінде Жибрил алейхиссалам келді. Ақ бұрақ алып келді. Бұрақ деген сондай бір жануардың есімі. Пайғамбарымыз саласам айтады, ол есектен үлкен, қашардан төмен еді дейді. Аппақ еді дейді яғни. Міне соған отырғызды дейді Пайғамбарымыз алейхиссалам да Жибрил алейхиссалам. Сонымен Меккеден Месджидул Ақсаға шейін апарды сол бұрақпен. Месджидул Ақса Иерусалимдегі Ақса мешіті. Пайғамбарымыз алейхиссалам айтады, әлгі бұрақ бір аттаған кезде көздің соңғы нүктесіне шейін, екінші көздің жеткен соңғы нүктесіне аяғын қоятын еді дейді, бір секірген кезде. Сондай бір ерекше жануар еді. Бұны Алла Тағала Исра сүресінде баяндайды. Субханаллази асра би абдихи лейлан миналь масджидиль харам илаль масджидиль ақса аллази баракна хаулаху линурияху мин аятина дейді. Біз масджидиль харамнан Меккеден Иерусалимдегі Месджидул Ақсаға қолымызды апардық дейді. Жалпы Исра деген түнгі жүріс деген сөз. Миғраж деген аспанға жоғарылау деген мағынада. Сонымен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды Жибрил алейхиссалам аспанға жоғарылатты. Бірінші аспанға барды, бірінші аспанның есігін қақты Жибрил алейхиссалам. Бірінші аспандағы періштелер бұл кім деп сұрады. Жибрил алейхиссалам бұл мен деп жауап берді. Қасындағы кім? Қасындағы Мұхаммед деп жауап берді. Алейхиссалату вассалам. Оған миғраж жасауға жоғарыға көтерілуге рұқсат етілді ме деді? Иә, етілді деді. Бірінші аспан ашылды. Бірінші аспанда пайғамбарымыз алейхиссалам Адам алейхиссаламды көрді. Адам алейхиссалам білесіздер, бүкіл адамзаттың атасы. Иә? Адам Аллаһу Тағала топырақтан жаратқан Адам алейхиссаламды көрді. Сәлем берді пайғамбарымыз алейхиссаляту вассалам. Адам алейхиссалам да сәлем берді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға. Сонда пайғамбарымыз алейхиссаляту вассалам айтады, Адам алейхиссалам дейді, оң жағына қараған, Адам алейхиссаламның оң жағында бір топ адамдар бар деді дейді. Және сол жағында бір топ адамдар бар еді дейді. Адам алейхиссалам оң жағына қараған кезде күлетін, сол жағына қараған кезде жылайтын деді. Жибрил алейхиссаламнан сұрады бұның хикметін. Жибрил алейхиссалам айтты, бұл Адам алейхиссалам деді. Оң жағындағы жәннати болған ұрпағы, сол жағында тозақи ұрпағы деді. Жәннати ұрпағына қараған кезде күледі, тозақи ұрпағына қараған кезде жылайды деді. Сонымен екінші аспанға көтерілді, үшінші аспанға көтерілді. Сонымен ең соңында Сидратул, ең жетінші аспанға жеткен кезде Ибрахим алейхиссаламды көрді пайғамбарымыз алейхиссалам. Ибрахим алейхиссаламды көрді. Ибрахим алейхиссалам сәлем берді. Пайғамбарымыз алейхиссаламды сәлем берді. Сол жерде Ибрахим алейхиссалам айтты. Ей Мұхаммед, үмметіңе менен сәлем айт деді.
Ümmetine menin selam aytı dedi. Jene İbrahim Aleyhisselam aytı Peygamberimiz Aleyhisselam'a, ey Muhammed ümmetine ait cennette özlerine köşet oturğısın dedi. Terek oturğısın dedi, terek eksin dedi. Peygamberimiz sıradı cennetin dereğine kala yegilet dedi. Peygamber sözde İbrahim Aleyhisselam aytı Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Dep aytsa kimde kim cennette ol üçün periştiler cennetteki ol adamın oranına bakşalar oturğızat dedi İbrahim Aleyhisselam. Sonra odan da joğarlattı. Sonra Sidratul Muntaha'a geldi. Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha buna bütün dünya yüzünün osu barlıktın sonu. Barlıktın sonu. Buna filosofiya pani var. Filosofiya pani. Filosofiya pani üniversitelerde, jağı üniversitelerde oqıtır, oqıtıbatır. Osu pende bir mesele var. Vaqt pen kengistiktin şegi joq dep üyretiledi. Vaqt pen kengistiktin şegi joq. Bul narsa Qur'andagi ayetlarga qarama-qarşı keledi. Sebebi vaqtın soñu bar, dal sol sıyaqtı kengistiktin de soñu bar. Bükül mına kengistiktin soñu ol Sidratul Muntaha. Min sol jerde bükül osı 7 qabatlı aspanın soñu sol jerge kelip tireledi. Onın ar jağı gayıp alem. Adam kimde kim solay senetin bolsa onun imanına ülken ziyan kep kalıdı mümkün de. Yani kengistik pen uaqtın şegi joq dese. Sebebi şegi joq bolu sipat ol Allah'a gana tan. Allah'dan basqa narsenin barlığının şegi bar. Endi Sidratul Muntaha kelip toqtadı. Onun Sidratul Muntaha kelip toqtagan kezde ol ülken bir ağaş edi. Sidratul Muntaha ülken bir ağaş edi. Bükül dünyanın soñu. Sol jerde Cibril Aleyhisselam kaldı. Ar жагына Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям көзү барды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллах Тааламен жүздөсү сол жерде. Мине сол жерде 5 вакыт намаз фарз кылынды. Ани намаздын эрекчелиги осында. Ани башка барлык нерсе жер бетинде фарз кылынды. Ораза, зекет, кажылык булардын баары жер бетинде фарз кылынды. Ал намаз ол 7 кабат аспандын ар жагында Аллах Тааланын кузурунда фарз кылган нерсе болду да. Мине сол жерде Аллах Таала Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e cennetti görsetti. Tozaktı görsetti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat, "Men cennetti gördüm" dedi. Cennette cennetin jartısı menin ümmetim eken dedi. "Ve nisa fiha qalil" dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Bırak ayeldir öte az eken cennette" dedi. "Mağan tozaktı görsetti" dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Men tozaktı gördüm" dedi. "Tozakta ayeldir öte köp eken" dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra sahabalar sorat, "Ya Resulullah, ey Allah'ın elçisi, bunun sebebi ne de?" deyip sorat. Sol kezde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytı. "Yakfurna" dedi. "Olar nankörlük jasaydı" dedi. Sol kezde sahabalar sorat, "Yakfurna billahi ya Resulullah, ey Allah'ın elçisi, olar Allah'a nankörlük jasayma" dedi. "Qala la" Peygamberimiz sallam, "Joq" dedi. "Yakfurna la ashir" olar kün görüsken nankörlük jasaydı dedi. Yani "Lau ahsanta ila yahtahunna dahra" eğer sen olardın birine köp jaksıl jasasan, "Thumma ra'at minka şey'an" odan kiyin senen bir kolaysız narsa köretin bolsa, olar aytat deyt, "Men senen eş kaşan jaksılık körmedim" dep aytat deyt. Mine sol. Odan kiyin yüksirine lağın dedi, ikinci sebebin aytıp Peygamberimizden, olar lağnettik köp etet deyt. Lağnettik köp etet. Yani bet tuğa köp jasayt deyt. Studiyamıza keli boyu bölüşkeninizge rahmet. Sizge Allah razı bolsun. Jumıstarınızga abroy, tabıstarınızga bereke bersin. Otbastarınızga ıntımak ben tınıştık bere bersin. Осымен руханият бағдарламамыз тамам. Келесі кездескенше күн